Конституциялық реформа Қазақстанның дамуы үшін. Өйткені елде барлық сала қатар дамуы керек деді Алматыдағы ұлттық кітапханада бас қосқан академиктер мен ғалымдар. Оразалы Сәбденнің айтуынша биліктің бір бөлігін парламент пен үкіметке беру өте орынды. Ал Астанадағы Қазақстан халқы ассамблеясы қорының ұйымдастыруымен қазақстандық бірегейлік Қазақстанды тиімді жаңғыртудың кепілі республикалық дөңгелек үстелі өтті. Кеңесте елбасы жолдауымен конституциялық реформа кеңінен талқыланды. Конституциялық реформа, бұл саяси реформа, биліктің үш тармағы тепе-тең болу керек. Өз құқымды керек болса мен берейін, алыңдар. Бірақ тиімді басқарыңдар деп отыр, қазақша айтқанда. Міне осыған енді біз білімді азаматтар, осы мәселені жақсы білетін кісілер жақсы ұсыныс беруіміз керек. Еліміздің дамуы жаңа технологияларға байланысты. Оның тек қана дамып қана қоймай, біздің күрделі экономикамыздың күре тамырында жаңарту бойынша. Сондықтан да осы цифрлық Қазақстан дамыту біздің үлкен осы мақсаттың бірі болып тұр.